Менің кітабым қазақтың жеке кітапханасындағы ең бай кітапхана. Біздің жазушылар, жалпы жұрт том кітаппен есептейді. Пәлен кітап бар, 3000 кітап, 5000 кітап, 7000 кітап. Кітаптың көлемі әрқилы болады. Негізінде 500 беттік бір том есепке алыну керек. 1 метрлік кітап сөресіне 30-33 кітап сияды. Ана тым қалың әлемдік әдебиет 25 томнан сияды, а басқадай шығармалар жинап 30-33. 1 метрлік сөреге 30-33 кітап сияды. Мен санымен есептемеймін, метрмен есептегенде менде қазір 190 метр, 200 метрге тақау кітап бар дүние өзіме. Бұрын барлық білім кітапта болды, әлі де кітапта. Интернет бар, қазір интернеттен барлық нәрсе табылып жатады, бірақ қолда тұрған кітаптың жөні бір бөлек.